Дастурмыз давам етеді. Узбекистанның Малайзиядегі елшіханасы давлет башқаруы тізіміге кадрларны тайорлаш бойынша Малайзиядегі етекчі маркез білен хамкорлікні елге қойышына режелештірмақты. Шы мақсатты Куала-Лумпурды Малайзия давлет башқаруы милли институты директоры білен мұзакерелер болып өтті. Мазкур институтга 1959 yili asos solingan bo'lib, hozirda davlat boshqaruv tizimiga kadrlarni tayyorlashga mas'ul muhim muassasalardan biri hisoblanadi. Institut qoshida malaka oshirish bo'yicha 8 markaz faoliyat yuritadi. Uchrashuvlar jarayonida Malayziya tomoni O'zbekiston ta'lim tizimida malakali kadrlarni tayyorlash bo'yicha tub islohotlar o'tkazilayotgani bilan tanishtirildi. Xususan so'nggi vaqtlarda mamlakatimizda 13 yangi oliy o'quv muassasasi, jumladan chet el университетлардың филиалары ташкил етілгенге алоқыда ұрғу берілді. Шының білен бірге дастапке босқышта магистратура, докторантурада оқыш, малаке хамда тәжірибе орттырыш үшін 3500 нафардан зиот мұтақасесіні хоржиге барыш көзді түріоткені хам айтып отылды. Біз Өзбекистан білен талым тізмедегі хамкорлы кегені де мұстахемленішіге үмид қыламыз. Институтымыз келгісіді хам Өзбекистан давлет башқаруы тізімі вакиллары, рейджеләштіріш, менеджмент, ахборат коммуникациялары технологиясы, давлет қызматшылардың өзіні тұтыш қойдалары, давлет қызматлары көрсатыш кәбі юнашыларды мақсус курслар шләп шықшке тайор. Үчірашуларда талым тізмеге кертілі өткен яңгіліклер борасты хам малыматлар алмашынылды.